Екінші қыз деген сериал түсіретін боламын. Сериалда бас рөлде мына қыз ойнайтын болады. Және де бұл олар оның ата-анасы. Бұл 7 айлық балалары. Видео басталмас бұрын маған тіркеліп, лайк басып кетуді ұмытпаңыздар. Мұны бастайын. Туф, тұрайыншы тез. Телефоныма қарап отыра берейін. Ох, тұрайын. Енді тамақ дайындау керек маған. Картошка дайындап берейін. Так, картошкаларды жасап болды. Енді тарелкаға салу керек. Бірінші тарелкаға. Так, енді екінші тарелка. Так, енді бұл үшінші тарелка. Так, баламды өттім. Енді папияшын ауыстырып алайын. Так, ауыстырып болдым. Так, сүтін қайнатып берейін. Так, сүтін ішіп болды. Тұр деймін, тұр. Ой, не болды саған таң атпай? Шешеміз. Қызым, жүре ғой. Тұр, бір жағаласып. Не болды? Шай іш, қызым. Иә. Фу, макарон ба? Мен макарон жемеймін. Бірақ қойыңдаршы болды. Макарон қайнатып бергім келмей тұр. Мен саққа орын. Болды, мен кеттім. А қызым, тамағын жемедің ма? Жоқ, жемеймін картошканы мен. Туф, әйтеуір келдім ау мектебіме. Таң шығарып қояйын. Сәлеметсіз бе, кіші? Саламатсыз ба, ағай? Саламатсың ба? Сен неғып кешігіпсің? Ағай, ұйықтап қалыппын. Отыр, енді қайталамаймын осыны. Туф, бір осы ағайда бір. Жаңа басам. Так, балалар, саламатсыздар ма? Саламатсыз ба, ағай? Үйге не берейін мен? Ағай, ананы бергенсіз ғой? Иә. Кел, шық тақтаға. Жарайды. Мен бұрын берген жоқпын үйге. Жарайды. Балалар, мен бұны үйге берген жоқпын. Біз оны сыныпта орындадық қой. Так. Бірақ айыру жауабың дұрыс. Біз кеше қай тапсырмадан тоқтадық? Ағай, сегізінші тапсырмадан тоқтадық. А, иә, дұрыс. Так, енді төртті көбейтеміз екіге. Қанша болады? Осы ақ оңай ғой. Сен білсең тұршы ал. Апалар кіріп ма орлай? 8 болады. Қазір жақын. Балалар, бүгін сабақ бітті. Ағай, бүгін ше бір-ақ сабақ өттік қой. Енді бүгін бір-ақ сабақ өттік. Себебі бүгін соңғы күн ғой. Сосын мені жиналысқа шақырып жатыр. Жарайды, біз онда қайта берейік. Кел, тез сөйтіңдерші. Жақсы болды ғой тез біткен. салып алайын тез. Таң салып алайын. Сәлем, сен мені салуға болады ма? Жоқ. Бір әйтеуір үйге келдім ау. Так. Таң шауырым керекпін мен әлі. Так. Мынаны кие берейін. Тух, бір тамақ дайын ба екен? Тамақ қайда? Сен маған өзің жемеймін деген жоқсың ба? Мен жемеймін дедім, ұнамайды маған. Маған тез жаңа тамақ әзірлеп бер. Жарайды. Тез бош. Так. Мінекей. Тәрелке жақта. Ыстық да. Не істеп жатырсың? Инстаграмға ойнап жатырмын. Осы Инстаграм деген не, мен осы түсінбеймін. Инстаграм деген ол өз фотоларыңды и қайға барсаң да селфи жасауың керексің. Тух бір. Шомылып алайыншы өзім бір. Так. Мынаны киіп алдым. Так, менен шомылып болдым. Енді маған оқуға жасау керек. Сәлем достар, мен бүгін бетіме уход жасап жатырмын. Қыз. Не болды? Ана жақта біреу жүр. Бұл кім? Тупап не болды? Көрдің ба? Ой, папа, бұл менмін. Ой, тынымыз алдың ғой.